Әлемде де коронавирус инфекциясын жұқтырғандардың саны азаймай тұр. Мәселен, қаңтар айында әлемде COVID-тың 90 миллион жағдай анықталды. Бір тәулік ішінде Жапонияда 100 949 жағдай, және оңтүстік Кореяда 38 691 жағдай тіркелген. Ресейде өткен тәулікте COVID-19 инфекциясы 180 071 адамда анықталып, 661 науқас қайтыс болды. Сондай-ақ инфекция жұқтырғандардың ең көп саны Санкт-Петербургте 21 448, Мәскеуде 18 856, және Мәскеу облысында 10 443 адам. Британдық дәрігерлер омикрон штамының ұзақ уақытқа созылатын терде пайда болатын белгілерін атады. Зои COVID симптом стади ұйымының мамандары терде пайда болатын 6 белгіні анықтады. Бұл COVID-ті саусақтар деп аталады. Яғни бақайлар қызыл, күлгін немесе көкшіл түске еніп қышиды. Ерін жарылып, мойын, кеуделер мен тері экземасы пайда болады. Сондай-ақ, омикрон симптомының тағы бір белгісі бірнеше апта бойы теріде бөртпе сақталуы мүмкін. Ал ресейлік профессор Сергей Токарев ағзаның тағы бір ерекше реакциясы ол қанның ұюы дейді. Вирусқа қарсы вакцинацияға тоқталсақ, Үндістанда Спутник Лайт вакцинасы тіркелді. Осылайша Спутник Лайт әлемнің 30-дан астам елінде, соның ішінде Аргентина, Бахрейн, Біріккен Араб Әмірліктері, Сан-Марино және Филиппинде мақұлданған. Бұл елдердің жалпы халқы 2,5 миллиардтан асады.